В рамках акции 16. Біз әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықсыз 16 күн акциясы аясында тәжік этномәдени орталығымен бірлесіп, қайырымдылық шарасын өткізіп жатырмыз. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен аналар мен балаларға арналған дағдарыс орталығына келдік. Қазір мұнда 4 әйел, 7 бала бар. Біз балаларға үстел ойындарын дамытуға арналған кітаптар, оқуға керек құрал-жабдықтар сыйлап, көңіл-күйлерін көтеру үшін жеміс-жидектер мен тәттілер әкелдік. Осы ретте шанс орталығы қоғамнан шеттетіліп қалған аналар мен қылмыстық жағдайларға куә болған жас өспірімдерді өмірге қайта бейімдеу мақсатында жұмыс істейді. Көмек сұрап келген жандарға психологиялық заңдық тұрғыда тегін көмектеседі. Дағдарыс орталығы полиция департаментімен күш біріктіріп, әйелдер мен балалардың құқығын қорғауға ниетті. Мұнда негізінен әйел мен балаға бағытталып отыр бұл орталықтың қызметі. Себебі біз білеміз жаңғы кезгерген қоғамның тірегі болу отбасы, осы отбасындағы кикілжіңдер, отбасындағы проблемалар, осындай шетін жағдайларға алып келіп жатады, өкінішке орай. Сондықтан мынау біздің қаламызда осындай орталықтың болуы жағы ол азаматтарды қайтадан өмірге етене қосуға, қалыпты жағдайларға келтіруге мол мүмкіндіктер жасайды. Бұдан бөлек акция аясында семинарлар, дөңгелек үстелдер ұйымдастырылып, азаматтарға тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға бағытталған ақпараттық парақшалар таратылып жатыр. Аталмыш акция 10-желтоқсанға дейін жалғасады. Гүлмайдан Нұржанқызы, Азамат Бекмағамбетов, Көкше, ақпарат.